Маңғыстаулық шаруалар қуаңшылықтан төрт түлігі түгел қырылып қалмасы үшін малын өзге өңірлерге көшіріп жатыр. Басым көпшілігі Ақтөбе, Қостанай облыстары мен Оралға бағыт алған. Бұл малды аман алып қалудың бір жолы дейді шаруалар. Жем мен шөптің жетіспеушілігінен Маңғыстауда әліге дейін мал қынадай қырылуда. Тұрғындар күн сайын әлсіреп, әлі кеткен малды әлеуметтік желіге салып әлек. Үкімет бөлген 5 миллиард теңген Маңғыстаулық әкімдігі шаруаларға үлестірудің жолын таппай отыр. Шаруалардың жайын Айман Нұрмағанбет айтып берсін. Не, Маңғыстауда жұт жоқ деген айтқадан ба, көрсетейінші осы видеоны. Әлеуметтік желді желді ескен бұл видео қазіргі Маңғыстау даласындағы жағдайды көрсетеді. Биылғы қуаңшылықтың жемісі ел арасында мұны жұт дейді, бірақ билік жұтты жоқ дейді. Қабырғасы көрініп, құрсүлдері қалған жануарды аяғаннан басқа амал жоқ. Қанша баптасаң да енді қайта қатарға қосылуы екіталай дейді шаруалар. Ендігі ойлағандары қолда бар малын аман алып қалу. Сол үшін кейбірі төрт түлігін өзге өңірлерге көшіріп әлек. Менің өзімнен осы биылдыққа 7-8 бас кетіп қалды. 4 үйір жылқымды және 1-2 сәйгүлік аттарымды Орал қаласы, Бас Қазақстан ауданы, Бас Қазақстан облысы Теректі ауданы Шағатай ауылына жібердім. Жібермес бұрын осы облыстың осы малдың өрісін аралап қайтқанмын, өзім машинамен ерінбей. Сол уақытта жерді көргенде көзіңе жас келеді, дым жоқ жерде. Қутақыр. Сосын ойладым, биыл да ештеңе болмайды. Ал төрт түлігін басқа өңірге апара алмаған шаруалар қазір қыстан аман шығуды уайымдап отыр. Себебі дұрыс жемшөп жемеген көтерем мал күн суықта тіпті құлап қалуы мүмкін дейді. Ресми мәліметке сүйенсек, өңірдегі малды қыстан аман шығару үшін 77 мың тонна шөп пен 53 мың тонна жем қажет екен. Әкімдік енді үкіметтің бөлген қаржысын қажыған шаруаларға үлестіру үшін әлі оператор таппай отыр. Қыстан шығу үшін 77 мың тонна шөп қажет және 53 мың тоннадай жаңағы жем қажет. Осы шөп пен жемді қысқа тасып алып, арнайы аудандарымызда базаларды жасақтау үшін, қор жасақтау үшін біз осы қаражатты қазір республика үкіметтің басшысына осында біздің Маңғыстауға келген сапарында арнайы тапсырмасына сәйкес 5 миллиард 300 миллион теңге көлемінде қаражат бөлінді. Біз енді осы қаражатты қазір СПК жаңағы Каспи арқылы тиісті қаражаттарды бөліп жатырмыз. Бұған да біз арнайы оператор белгілейміз. Қуаңшылықтан зардап шегіп, далада жатқан малға еріктілер су беріп әлек болуда. Кейбір мал орнынан тұрса, енді бірі сол жерде өліп кететін айтады. Мы здесь увидели лошадь, как умирающего. Еріктілер ашқан арнайы есепшотқа тек Маңғыстау емес, басқа облыстардан тіпті көрші елдерден қаражат жіберіп жатыр. Осы уақытқа дейін 2 миллионның өнімін шаруаларға таратқан. Айман Нұрмағанбет, Бейбіт Арғынбаев, КТК, Маңғыстау облысынан.